Тарихи квиз интеллектуалдық ойынның қонақтары Еркеғали Рахмадиев атындағы мемлекеттік академиялық филармониясының әншілері Әкімжан Мәженов және Айдын Жұмабай. Сахнада әдемліп ән салатын жігіттер квиз сұрақтарына қалай жауап бере алады екен, бірге көрейік. Жақсы жігіттер, қош келіңдер. Бұл Қазақстан тарих порталы тарихи квиз деген бағдарламамыз. Енді сендерді біраз сұрақтан астырамыз. Тарихтан, жалпы тарихтан қалай едіңдер мектеп кезінде? Нашар десең. Тарих. Тарих негізі. Жоқ, жаңа Айдын сен айтып отырсың, тарихтан жақсы едің деген сияқты. Бұрын университетте оқып жүрген кезде. Бұрын ойша университет қабырғасында жүргенде, иә, жақсы, қалай, жақсы деңгейде болды Қазақстан тарихы. Енді Қазақстан тарихын білуіміз керек қой. Иә. Енді классикалық сұрақтарға жауап бере аласың ба? Жаңа тәуелсіздік қашан алынды, кім батыр деген сияқтыларды, иә, суреттерін көрсем жауап бере аласыңдар ба? Примерно. Ой, ой. Жақсы. Мен кішкене нашарлауым. Нашарлау. Айтып кетейін ба себебін? Жоқ, себебін айтудың қажеті жоқ. Жалпы енді бұл жерде енді біз қатты алып баратқан қиын сұрақтар жоқ. Күнделікті әңгіме барысында айтылатын сол сұрақтар ғой. Енді ойын шартымен таныстырып кетейін жігіттер. Бізде үш кезеңнен тұрады, үш бөлімнен. Бірінші бөлім енді тарихқа мүлдем қатысы жоқ, қыздырма сұрақтар. Жалпы ойынды сезінсін, мына атмосфераны сезінсін деген сияқты. Бес сұрақ болады. Сосын бір ескертетін дүние, бір-бірлеріңе қарсыласыңдар. Екінші бөлімде тарихқа қатысты сұрақтар, бірақ жауап емес, немен варианттармен, нұсқалармен айтам. Yeah. Нұсқаларын оқып, сосын барып жауап бересіңдер ғой. Үшінші кезеңде сурет сипатта дейді, яғни сендерге біздің Қазақтың тарихында аттарын жазып кеткен ұлы тұлғаларымыздың суреттерін көрсетсем, сол кісілердің аты жөнін айтасыңдар. Егер де мен ол туралы білемін, оның жаңағы қай жылы туылған, несімен тарихта із қалды деген сияқты ақпарат білсеңдер, онда сендерге 2 ұпайдан қосып беремін. Яғни мерттігім қатты ұстап кетсе 3 ұпай қосып беремін. Егер ән айдам десеңдер 5 ұпай. Жігіттер, бастайық. Бірінші сұрақ. Бөлмеде әр бұрышта бір мысықтан және оған қарама-қарсы 3 мысықтан отырса, бөлмеде неше мысық бар? 4 мысық. Оны қайдан білдің десең? Оның жауабын қайдан біліп отырсыз сіз, Айдар мырза? Есептеймін ғой мен. Жақсы. Енді түсіндіріп берсін. Үш мысық, бір мысық қайдан? Қалай ол? Төрт мысық болды. Математикаға мықтымын негізі. Түсіндіріп берсін енді былай. Дұрыс қой, енді Айдын логикаға салып отыр ғой. Әр бұрышта бір-бір мысықтан деген сияқты, қарама қарсы бір мысық, төрт мысық отыр. Екінші сұрақ. Трамвайға күніне неше бензин литр кетеді? Трамвайға неше литр бензин кетеді? Трамвай бензин жүрмейді. Дұрыс. Айдын, сен біліп отырсың негізі? Иә. Электронды ғой трамвай. Иә, электронды. Көзің айтып тұрды, біліп тұрды. Бір-бір ұпайдан қосып берейінші. Көзің үшін десе. Қатты айналсың сен. Қалжың қалжың. Бірде бір есеп. Үшінші сұрақ. Екі адам шахматты 2 сағатта ойнаса, бір адам неше сағатта ойнайды? Екі адам. 2 сағатта ойнайды. 2 сағат, иә, дұрыс. Логика, иә, ол адамға байланысты емес қой, как говорится. Дұрыс, 2 де 1 есеп. Төртінші сұрақ. Астанадан Қарағандыға жету үшін 2 сағат 30 минут қажет, ал Қарағандыдан Астанаға қайту үшін 150 минут керек. Неге олай? Математика есептесеңіздер болады. Бұл жерде математика. Астанадан Қарағандыға 2 сағат 30 минут барады, ал Қарағандыдан Астанаға қайту үшін 150 минут қажет. Не себеп? Екеуі бір емес пе? Екеуі бір ғой, иә. Екеуі бір болып тұр ғой. 150 минут, яғни ол 2 сағат. Жақсы, бір-бір ұпайдан қосып берейін. Математикаға кіріп кеттің ба? Есептеп отырмын ғой. Дұрыс, бір-бір ұпайдан қосып берейін, иә, екеуің бірге жауап беріп отырсыңдар. Және бірінші кезеңнің соңғы сұрағы. Ахметтің әкесінің 6 ұлы бар. Бірінші ұлының аты Ержан, 2 Нұржан, Ерлан, Нұрлан, Ербол, 6-сының есімі кім? Логика. Ахмет Байтұрсыновтың. Ахметтің әкесінің 6 ұлы бар. Ахмет, Ахмет, иә, Ахмет, иә, дұрыс. Бір ұпай Айдын саған өзіңе. Дұрыс қой, яғни қара, бірінші ұлының аты Ержан, Нұржан, Ерлан, Нұрлан, Ербол и Ахметтің әкесінің 6 ұлы дедім ғой. Яғни әкесінің 6 ұлы. Иә, дұрыс. Айдын алда келетсің, 3-те 2 есеп. Ахмет Байтұрсыновтың әкесінің аты кім еді? Ахмет Байтұрсыновтың қалай кетті? Сен андай терең кетіп қалма, мен жаңа айттым ғой. Мен уже сразу тарих кіріп кеттім. Бері қайт, бері қайт. Бері қайт. Құрметті көрермен, біз екінші кезеңді бастаймыз. Екінші кезеңнің бірінші сұрағы. Түркістан Сібір теміржол құрылысында еңбек еткен адамдардың саны. А. 100 мың адам. Б. 150 мың адам. С. 200 мың адам. Д. 220 мың адам.
қанша мың адам Түркістан Сібір темір жол құрылысын салуға атсалысқан? Варианттар? 100 мың, 150 мың, 200 мың, 220 мың. А шыға мәйін? А. А нұсқасы, 100 мың деп тұрсың ба? 100 мың. Жоғалып, сен қай нұсқаны таңдар едің егер? Мен енді бұл науға тұрмасам, шынында айтсам, дәл оны нәрседе. Дұрыс негізі, 100 мың адам, айдың дұрыс тауы. Жаңа өз, енді айдың өз айтылу, тарихқа жақсымын деген сияқты. Шынымен де тарихтан хабардан бар сияқты. Екінші сұрақ, ұжымдастыру басталардан бұрын республикада қанша мал бас болды? Ұжымдастыру, яғни, не қой? Бәрін жинады ғой, байлар болсын, кедейлер болсын, кімдер қанша зат бар? Иә, қанша мал бас бар, бәрін ортаға салып, бөліп берді ғой, ксро саясаты бойынша. Сол кезде басталар бұрын біздің республикада қанша мал бас болды? А. 40 миллион, Б. 45 миллион, С. 28 миллион, Д. 4,5 миллион. Енді біздің қазақ, қазекеңдер енді көшпелі, көшпелінің ұрпақтарымыз ғой. Енді көшпелінің ең айналысатын несі ол шаруашылық, немесе мал асыраумен айналысады, мал өсірумен деген сияқты. Логика саламыз, значит, бұл бізде өте көп болды. Точно 4,5 емес. Точно 4,5 емес. Әрине, бүткіл республика бойынша бізде 4,5 миллион бас мал бас болуы мүмкін. 40 шығар, может, миллион. 40 дейді, аха. Дұрыс, 40. 40 жауап берді. Бірде-бір. Қазақстанда тұңғыш жоғарғы оқу орны, яғни педагогикалық институт ашылды Алматы қаласында. Қай жылы ашылды? А. 1936, 1937, 1926, 1928. Мен осыны бір жерде оқыдым. Сен енді Алматыда оқыдың, е? Мен ба? Алматы оқыдың жоқ. Жоқ, жоқ. Мен жоқ, осы сұрақ жауапты бір жерде оқыдым. Иә, Алматы педагогикалық институты, ең алғашқы педагогикалық институт болып ашылған осы Алматы қаласында, Абай атындағы. Педагогикалық. Әлі күнге дейін бар. Абай атындағы. Е, Абай атында. Сол қай жылы ашылды? Онда 1900 варианттар. 36, 37, 26, 28. 28. Дұрыс, сен көріп қойын жұрсың ба? Бүйтіп отырмын. Так, төртінші сұрақ. Жамбыл атында қазақ мемлекеттік филармониясы ашылған жыл. Алматыда. Е, Алматы қаласында Жамбыл облысы. 1936, 1938, 1933, 1937. Кімін жауап береді? Енді жамбыл атында атақты емес пе? 36 ма? 36 ма? 36 нақты әрі соңғы жауабың ба? Накану 100 мың тұр десе. 36 ау деймін. Байқап жауап бер. 36 ә дұрыс. 36 ә? Иә, дұрыс 36. 2-де 2 есе. Көрдің ау деймін? Жақсы, 5-ші сұрақ. Қазақстанда тұңғыш жоғары оқу орны педагогикалық институт 1928 жылы ашылды. Оған кімнің есімі берілді? Сіз айтып қойдыңыз. Үй, жаңа айтып қойдық қой. Жүргенов па? Жоқ, жаңа мен айттым ғой. Абай, Абай. Иә, Абай. Жаңа мен басында ана қай жылы ашылды дедім, енді қазір кімнің есімі? Иә, Абайдың есімі. Яқсы, құрметті көрермен, біз енді үшінші кезеңді бастаймыз. Үшінші кезеңде жігіттер суретті сипатта деп аталады. Жаңа кезек-кезектен бір-бір суреттен көрсетем. Елімізге белгілі тарихта есімдері қалған жігіттер әр салада, өнер саласы болсын, спорт саласы болсын, тағызын тағы соларда есімдерін жазып кеткен тұлғалардың суреттерін кезек-кезек көрсетем бірақ. Әкімхан бастасын. Иә, Әкімхан, сенен бастайық. Так, Әкімхан, онда саған қиындауын қояйын. Өткен сен алда келесің. Мына кісіден бастайық. Ал құрметті көрермен, қазір ортаға сурет шығады. Егер сіздер ол кісінің кім екенін тауып жатсаңыздар, комментарияға кіріп жазып кетіңіздер. Солай ғой. Иә. Кеттік, Ахман. Бастайық. Аттың ішінде тұрдың ба? Иә, Бауыржан аушылы кісі, иә. Не істеген бұл кісі деп ойлайсың тарихта? Несімен? Енді белгілі, екінші дүниежүзілік соғысқа қатысқан, иә, фашистік жүйені, Германияның фашистік жүйесіне қарсы соғысқан, иә, 41-40 жыл. Бірақ енді аты жөнін біліп тұрсың ғой, Бауыржан аушылы. Панфилов несіне шыққан. Бәрі. Дұрыс, бір ұпай қосып беремін. Келесі сұрақ. Так, мынаны біліп тұрсың. Максим Грейков. Маған? Жоқ, жоқ. Айдың өзіне. Енді бұл біздің... Өнер саласында жүрген, иә? Жүрген деп па, қателесіңіз? Қазақ сырының халық әртісі болған Роза Бағланова апамыз. Қазақтың бұлбұл дауысы. Қазақ бұлбұл дауысы. Қазақтың қаһарман қызы. Иә. Полигонды жабуға бірден бір себепкер кісі, бұл кісі. Семей полигонын жауға атсалды. Мәскеудің төрінде шығып, өзінің ойын жеткізіп,
үкіметке қарсы шыққан алғашқы қазақтардың бірі. Және бұл кісінің туып өскен жері Қызылорда облысы, Қазалы ауданында дүниеге келген. Оо, көп ақпарат білді екен, е? Бұл кісінің, негізі несін білем, тарихын қалай не болған. Негізі бұл кісінің қазаққа тиген үлесі өте көп. Бұл айсек, онда көп ақпарат айтып отыр, е? Бір үш ұпай қосып берейікші бұл кісіге. Көп нәрсе білді, қай жерде туғанына дейін біліп отыр ғой, мысалы ше. Үш ұпай қосып берейік. Келесі, сурет өзіңе, әкім қам, мына кісіні. Бұл кісі Мағжан Жұмабаев. Не, бәрі осы шатастырады, е? Музыка такой та-та-та-та. Мына жерге сонда музыка жіберу керек. Та-ра-ра-та-ра-та. Мағжан Жұмабаевқа келеді, бірақ қателесіп тұрсын. Бірақ қара, өнер жолында, сосын мен саған бір подсказка берейін, е? Енді еркін форматта айтып отырық қой. Көп артта қалып қалмас үшін өткен айдың ғой, шұбай бұйыртып жатпын. Бұл кісі Алматы қаласында өнер академиясының Жұбанов. Йоу! Осы жерде музыка керек. Қалымыз керек. Да-да. Өнер академиясын дейсіз. Алматы қаласында өнер академиясының атымен. Атымен, бірақ бұл кісінің түрін бірінші рет көріп тұрмын. Кім енді аты? Кім енді аты? Жүргенов па? Иә, Темірбек Жүргенов, иә. Шынымен бірінші рет көріп тұрмын. Иә, Темірбек. Мен алыстан қарағанда Жұмабаевты ойладым. Келеді, бірақ келеді, иә. Мен не үшін? Жоқ, несімен келеді айтайын ба, прическасы келіп тұр. Бірақ көз қарасын қаршы, көз қарасы. Мүлдің басқаша. Түрі ұқсайды былай. Былай істейік, не істейміз, бір қосып береді. Жұманов деген қалай еді. Ахмет Жұманов қой. Не істейміз, бір ұпай қосамыз ба, қоспаймыз ба? Қосайық, бірақ соңында тапып тұр ғой енді. Бірақ атын біліп тұрсың, енді суреттен қателесіп тұрсың. Суреттен қателесіп тұрсың. Жақсы. Келесі айдын өзіңе. Мына кісіні. Енді бұл кісіні білмейтін қазақ жоқ шығар. Бұл кісі Жақсылық Шкемпіров. Иә. Қазақ күресінің легендасы. Жылқымен айналысқан, жылқы малын қатты біледі бұл кісі. Құрметті көрермен, мына Жақсылық Шкемпіров туралы қандай да бір ақпарат, тың ақпарат білетін болсаңыздар, комментарияға жазып кетіңіздер. Біз оқып, келесі бағдарламада оқитын боламыз. Тұңғыш олимпиада чемпионы күрестен. Тұңғыш олимпиада чемпионы грек-римнан, грек-рим емес пе? Грек-римнан. Жақсы, дайынсыңдар ғой? Иә. Рахмадиев. Иә, Ерке Рахмадиев. Өздерінің филармония Ерке Рахмадиев аталы бар, иә. Жақсы. Бластик. Бұл суретті мен әдейі ортаға салдым. Енді екеуіңді біліп тұрсың, сол жаңа неде жұмыс істейсіңдер ұжымда деген сияқты. Бір әннен болса қолқа салайық өздеріңе. Абай атамыздан айтып берейік. Жақсы, кеттік. Көзімнің қарасы. Жақсы. Әдемі. Қарсы емеспін. Көзімнің қарасы. Көлімнің санасы бәтпейді іштегі ғашықтық жарасы бәтпейді іштегі бәре келді деп қол жабалақтап қояқ жігіттер. Оны үргенде гитар алып көледі. Гитар бар ғой бізде. Гитар алып көрші, гитар алып көрші. Білмеймін деп ұрамыз ғой. Көріп тұр ғой кім екен, мынаны білмеймін деп. Бірақ өзіңе келген кезде. Мына құрметті көрермен, бізде қонақта өздеріңіз белгілі Еркеғали Рахмадиев атындағы мемлекеттік академиялық филармонияның әншілері отыр, иә. Сондықтан бізде соңын бағдарламасы осылай музыкалық нотамен аяқтасақ. Бізде кішкене реклама болсын. Бізде Құдай қаласа осы 26 маусым күні, да? 26 маусым ғой. Бізде Еркеғали Рахмадиев атындағы филармония залында Мұқағали Мақатаев атамыздың шығармашылығына арналған кеш болады. Мұқағалиді білмейтін қазақ жоқ шығар. Мұқағалидің сөзіне жазылған Жарығым-ай деген ән бар. Оны мен жүргіземін деп. Сізге сөз жүргізесіз бе сондықтан?
Соны орындап берейік. Шама келсе. Е? Бәрекелді. Кеттік ал. Айтын ба? Жалт етеді бір үміт тайып беріп, жалынамын жанымдай жайып үріп, қаным сыймай барады арнасына. Қосылғанда еліге жайық келе. Жарығыма Барекелді.